Tamam sabah olsun. Средняя П. Қайырлы Сәлеметсіз кеш. Сәлеме оқушылар. Сәлемет абай. Сәлеметсіз апай. Абай дауысың естіп ма? Естіп тұрсың. Жақсы. Саламатсыздар ма? Кеш жарық оқушылар. Рамазан айы мүбәрәк болсын. Ұстаған болсын. Қабыл болсын. Әумин, қабыл болсын, бірге болсын. Сәлеметсіз апай. Саламатсыздар ма? Бүгін біз геометрияның 3-ші эфирін өтетін боламыз. Үшбұрыштарға қатысты. Саламатсыздар ма? Қазір 1 минутта бастаймыз. Сәлеметсіз апай. Бүгін біз енді үшбұрыштармен ерекше жақын танысатын боламыз, басқа форматында. Сіздер осы үшбұрыш, төртбұрыш, планиметрияның тақырыптарын жақсылап меңгеріп алатын болсаңыздар, онда ертең стереометрияға келген кезде қиналмайсыздар. Сол үшін қазірден бастап көп есеп шығару керек сіздерге. Сіздерге менен күшті кеңес, Рустюмова бар ғой кітабы, мен сіздерге каналға салып едім ғой. Сол жердегі барлық геометрия есептерін шығарып шықсаңыздар болды. Сіздер ұбт-ға қатысты, одан жоғары деңгейде, в общем, любой есебін шығара алатын болсыздар ғой. Математиканы бітіруге қалды примерно. Біз енді геометрияға келдік қой. Геометрия не 3-ші эфирі. Әлі көп бар бізде геометрияға. Примерно 1,5 ай ғой, 2 ай. 1,5-2 ай, грубо говоря. Кеттік онда. Сабақты бастайық. Бізде бүгінгі тақырыбымыз ол синустар және косинустар теоремасы, және де үшбұрышқа іштей және сырттай сызылған шеңберлер деген осы екі тақырыпты өтетін боламыз. Жалпы, синус, косинус, тригонометрия бұл геометрияда не істеп жүр деген сұрақ туындауы мүмкін. Бізде осы геометрияда осы екеуіне қатысты теоремалар бар, которые біз оны часто қолданамыз, өте часто. Ең бірінші бізде синустар теоремасы. Синустар теоремасы дегеніміз кез келген үшбұрышта қолданылады. Яғни ол бізде қабырға мен бұрышқа байланысты жүретін ереже. Мысалға қараңыздар. Оны біз қашан қолданамыз? Қашан ол біздің күшті туыс болады біздің қолымызда. Ол бізде мына А қабырғасы және оған қарама қарсы жатқан бұрыш міндетті түрде. Егер сіздер осы қабырғаны таңдасаңыздар, онда соған қарсы жатқан бұрыштың синусын бөлеміз. Және де ол тең болады, мына Б қабырғасын таңдасаңыздар, онда оған қарама қарсы жатқан бұрыштың синусын бөлеміз. Және де С қабырғасы үшінші, және оған қарсы жатқан бұрыш гамма болса, сол бұрыштың синусының қатынастары бір-бірлеріне тең болады. Және де ол бізде екі радиусқа тең. Мұндағы радиусымыз ол үлкен әріп болып тұр ғой. Сырттай сызылған шеңбердің радиусы. Қараңыздар, мысалға бұны біз қашан қолданамыз? Допустим, мынандай есеп келеді сіздерге. Бір үшбұрыштың мына бұрышы 30 деп айтады. Мына бұрышы мысалға қазір сіздерге оңай болу үшін 105 градус деп айтады. Сосын сіздерге берілген есепте мәліметтер мынау жеріміз бізде 3 дейді, ал мына жер бізде қаншаға тең деп айтады. Мына қабырғаны табу керекпіз. Біз осы кезде есімізге бірден синустар теоремасын түсіреміз. Яғни мына қабырғамыздың ұзындығы 3, және оған қарсы жатқан бұрышымыздың синусы синус 30 градус. Және де бізге енді қазір табу керек мына қабырғаны, біз x дей салайық. Яғни x бөлінген, оған қарсы жатқан бұрыш бізде белгісіз болып тұр, я? Сіздерге әдейі оны бермей қойды, чтоб сіздер мынаны возможно қателесіп алып қоюларыңыз үшін. Хотя біз бұған қарсы жатқан бұрышты таба аламыз. Қалай? Себебі бізге екі бұрыштар беріліп тұр. Мен соны 180-нен азайтам. Себебі кез келген үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус деп, біз мына бұрыштың 45 градус екендігін таптық.
Демек, синус 45 градус бола салады. Болды, осы ереже арқылы, пропорция арқылы сіздер x-ті таба саласыздар. Яғни, синус 30 градусымыз ол 2-ден 1. 2-ден 1-ге x-ті көбейтем. Тең, үшке синус 45-ті көбейтеміз. Синус 45 дегеніміз түбірасты 2 бөлінген 2. Астындағы екілер қысқарады да, сонда біздің x-іміздің мәні осы жерде 3 түбірасында 2 шығады екен. Дәл осылай сіздер керек қабырғаны тауып алдыңыздар. Түсінікті ма, қашан қолданатындығымыз оқушылар? Япай. Келесі, ол бізде косинустар теоремасы. Синустар теоремасын көбінесе сырттай сызылған шеңбер деп айтқан кезде, радиусы десе, сол кездерде қолданамыз. Ал енді косинустар теоремасы. Бұл бізде, егер сіздерде екі қабырға және арасындағы бұрыш берілетін болса, осы үшеуі бүйтіп подряд. Онда мен кез келген үш бұрыштың үшінші қабырғасын таба аламын. Мысалға, мыналар берілсе, мен 100% мынаны таба аламын. Ол үшін қараңыздар, жаңа синустар теоремасында мен алу арқылы қазір синустар теоремасын істей алмаймын. Допустим, ойлаңдар, мынау белгілі, мынау белгілі, мынау белгілі. Қазір бізге мына қабырғаны табу керек, дұрыс па? Мен оны синустар теоремасымен неге таба алмаймын? Потому что, ладно, мынаған қарсы жатқан бұрыш шығар, окей. Бірақ мынаған қарсы жатқан бұрышты біз білмейміз. Мынаған қарсы жатқан біз бұрышты білмейміз, я? Біз бұл төртеу арқылы ештеңе істей алмаймыз. То есть, косинустар теоремасын қолданамыз, когда біз қабырға жағынан выигрыші болып тұрсақ та. Ал мұнда біз в основном чисто бұрыш арқылы болған кезде қолданамыз көбінесе. Бұның ережесі бізде а квадрат тең болады. Мына қараңдар, допустим, а қабырғасын тапқымыз келсе, а қабырғасын тапқымыз келсе, онда қалған екі қабырғаларын квадраттап қосамыз. Сосын азайту 2 б-сы косинус альфа. Міндетті түрде оған қарсы жатқан бұрышынан қолданамын ғой. Яғни мына үшеуін қолданамын мен. Допустим, мен с қабырғасын тапқым келсе, с квадрат десем. Онда формуламыз қалай болады бізде? Жазып көрейікші. А квадрат плюс А Б квадрат. квадрат, Б квадрат, минус 2 АБ косинус альфа. АБ косинус альфа. Синус жоқ, біз с қабырғасын тауып жатырмыз, оған қарсы Гамма ма? жатқан синус гамма, я? Енді солай Б қабырғасын тауып көреміз. А квадрат плюс с квадрат минус 2а с көбейтілген косинус. Так, Б қабырғасына, Б қабырғамнан ғой, қарсы жатқан бұрышымыз бета. Үшін соны аламыз. Түсінікті ғой, енді бұл формуламызда. Я түсінікті. Кеттік онда, алдымен осы тақырыптарға бірінші есеп шығарып алайық. Кеттік. Абысы үш бұрышы берілген дейді, қараңыздар. Бұл 90 градус болып тұрғандықтан бізде тік бұрышты үш бұрыш деген сөз. Енді осы тік бұрышты үш бұрыш с әріпі 90 градуста тұру керек. А бұрышы 60 градус дейді. Асы 30-ға тең, асы дегеніміз мына жер ғой. Бізге табу керек мына АБ қабырғасы неге тең, осын табамыз. Қараңыздар, егер мынау 60, мынау 90 болса, мына бұрыш қаншаға тең? 30 градус. Жауабы С болады ғой. 30 градус екен. Я, дұрыс айтасың. Қалай С екендігін таптық? Кеше платформаны көріп қойдым. Көріп ма? Все. Яғни бізде бұл 30 градусқа қарсы жатқан катет деген кеше алдыңғы сабақта айтып едім ғой мен 30 градусқа қарсы жатқан катет ол гипотенузаның жартысына тең. Яғни мына 30-ымыз мынаның жартысы болу керек. АБ-ның жартысы 30. И осы жерден менде АБ қабырғамыз 60 сантиметр болады екен. Бұл бізде алдыңғы сабақта өткен теоремамен шығарсақ болады. Болмаса қазір біз синустар теоремасында қолдана аламыз, қараңдар. Яғни біз 30 сантиметрге қарсы жатқан бұрышымыз қандай? 30 градус, синус 30 градус. Тең, бізге мынау белгісіз x-ымыз бөлінген, оған қарсы жатқан бұрышымыз синус 90 градус. Пропорция жасаймыз. 30 көбейтілген синус 90 градуста 1-ге тең. X көбейтілген синус 30 градуста 2-ден 1-ге тең. И мына 2-ні ар жаққа көбейту деп жібереміз.
Сонда біздің x-іміз бәрібір де 60 шығады. Көрдіңдер ма? Қай жолмен шығарсаңдар да бәрібір бірдей жауап шығады. Түсінікті ғой, иә? Иә, апай түсінікті. Иә, апай. Келесі. Мында көріп қойдым. Бізде А, Б, С деген үшбұрыш бар. Бұл жақта бізде АС деген қабырға 2 сантиметр дейді. БС деген қабырға 4 сантиметр дейді. С бұрышы 120 градус екен. Бізге табу керек осы үшбұрыштың АБ деген қабырғасын. Дайте бұны X дей салайық. Қараңдар, бұл жерде біз қандай формула қолданамыз? Косинустар теоремасы ма, синустар теоремасы ма? Мұнда үшеуі беріліп тұр, қатар тұр, көрдіңдер ма бізге? Біз мұнда косинустар теоремасын қолданамыз. Яғни бізге бұл жақта қабырға табу керек болса, сол косинустарды қолданамыз, себебі осы тройной болып тұр, былай. Кеттік. Оны формула x квадрат тең квадраттарын, қабырғаларын квадраттап қосамыз. Азайтамыз 2 көбейтілген, 4 көбейтілген 2 көбейту косинус 120 градус. Принципе, жаттауға оңай бұл 2 теоремада, қиын емес. Сонда 4-тің квадраты 16, 2-нің квадраты 4. Есептей салса қанша болады? 16 көбейту. Енді бізге косинус 120 градусты табу керек. Мен 120 градусты келтіру формуласымен аламын ғой? 90 қосу 30 қылып. 90 градуста косинус бізде ауысады. Синус 30 болады. Плюс десе екінші шерекке барам, ол жерде косинустың таңбасы минус. Минус синус 30, яғни минус 2-ден 1. Сонда x квадрат тең болады 20. Минусқа минусты көбейтсек плюс қой. 16 мен 2 қысқарып 8 қалады. Сонда 28. Онда x-іміз бізде түбір астында 28 болады. Ол бізде 4 пен 7-нің көбейтінісі. 4-тен бізде 2 шығып, жауабы 2 түбір астында 7 сантиметр болады. Түсінікті ма, оқушылар? Иә, апай. Иә, апай. Иә, апай түсінікті. Кетті, келесі. Үшбұрыштың 2 қабырғасы белгілі. 5 пен 8. Ал олардың арасындағы бұрыштың синусын өзі алды дейді. Қараңдар. Бір үшбұрыш. Бір қабырға 5, екіншісі 8. Және олардың арасындағы бұрыш мынау альфа болса, сол альфаның синусының мәні 0,6 дейді. Бізге сұрақ, үшбұрыштың қалған мына қабырғасын табу керек, біз x дей салайық. Және мына қалған 2 бұрыштардың синустарын табамыз. Бетта синус беттан табамыз, то есть біз. Және де синус гамманы табамыз. Дәл қазір бізге қайсысын бірінші іздеген дұрыс? Қалай ойлайсыңдар? X апай. X-ін мен қалай тапсам болады? X-ті қалай тапсақ болады? Косинустар теоремасы ма? Біз X-ті косинустар теоремасымен тапсақ. Себебі бізде бұлайдан үшеуі бейтіп тұрды. Косинустар теоремасында x квадрат тең 5-тің квадраты, қосу 8-дің квадраты, азайту 2 көбейту 5, көбейту 8, көбейту косинус альфа, Бірақ бұл жерде бізде байқасындар косинус альфа емес, синус альфа берілген. Онда біз қазір дәл осы синус альфа арқылы косинус альфаны тауып алу керек. Оны біз қалай тапсақ болады? Түбірасты 1 минус синус квадрат. Пифагор теоремасы. Үшбұрыш жасалу арқылы. Дұрыс. 6 бөлген 16 Пифагор. Пифагормен Пифагор болады. анау синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа тең 1 деген болды ғой бізде. Сол жерде мен косинус квадрат альфаны тапсам, ол 1 азайтылған синус квадрат альфа болады. Ал сол жерде мен косинус альфаны тапсам, ол түбір астындағы 1 минус синус квадрат альфа болады. Вот болды. Значит, 1 азайтылған 0,6-ның квадраты ол 0,36,
азайтсақ 0,64 болады. Ол дегеніміз 0,8 деген сөз. Болды, косинус альфа табылды. Кеттік. Сонда 5-тің квадраты 25, 8-тің квадраты 64, азайту, мыналарды көбейтейік. 5-ке 0,8 көбейтсек 4, 32, 64. Сонда менің x квадратым 25 болады ғой? Ал x деген қабырғамыз 5-ке тең деген сөз. 5 деген түсінікті ме оқушылар? Я түсінікті. Я түсінікті. Я апай. Қараңыздар, мына қабырғамыз, момент. Егер менің мына қабырғам 5 см болса, мына қабырғамыз тоже 5 см болса, бұл тең бүйірлі үшбұрыш деген сөз емес пе? Екі қабырғалары бірдей болып тұр ғой. Демек, оның мына жақтағы табанындағы бұрыштары да бізде бірдей деген сөз осы жерде. Бұл үшбұрыш ABC бізде тең бүйірлі үшбұрыш болғандықтан, оның табанындағы бұрыштары тең. То есть менің альфа мен гамма дегенім тең. Яғни ол екеуі де бізде бірдей градусты береді. Демек, синус бізде гаммамыз то же самое 0,6-ға тең деген сөз. Қабырға арқылы мен сразу мынаның мәнін тауып алдым. Енді соңғысы бізге тек қана синус бетта қалды. Оны мен синустар теоремасы арқылы табамын. Яғни, міне, 8-дің синус беттаға қатынасы. Тең болады 5-дің синус альфаға қатынасы. Ал синус альфамыз неге тең еді? 0,6. Болды, пропорция. 5 көбейтілген синус бетта тең 8 көбейтілген 0,6. Именно 5-ті бөле салам ар жаққа. 8-ді 0,6-ға көбейтсек 4,8, ал 4,8-ді 5-ке бөлетін болсақ, 0,96 болады екен, болып шықты. Есебіміз бар. Түсінікті болды ма оқушылар? Есеп? Я апай. Я апай. Кеттік онда. Келесі есеп. Үшбұрыштың бүйір қабырғасы 16 дейді. Сай үшбұрыш. ABC. Және оның бүйір қабырғасы бізде мына жеріміз 16. Және ол мына табанымен дейді, табанымен. Ол 60 градус бұрыш жасайды дейді. Екінші бүйір қабырғамыз 14. Сұрақ, үшбұрыштың табаны неге тең деген сұрақ. Мына асы неге тең? Оны біз қалай шығарсақ болады? Қалай олайсыңдар? Идея Косинустар теоремасы. Косинустар теоремасы. Синустар теоремасы арқылы 16 мен 60 градустың қатынасымен 14 мен x-қа қатынасын істеп алуға болады. 14-дің x-қа дегенде, x ол қабырға ғой, 14-дің 60-қа. Яғни сыбұрыш арқылы. Қалай? Сыбұрыш арқылы табылсақ болады дегенім ғой. Қатынас арқылы. 16 мен 60 градустың 14-дің сыбұрышына қатынасы. Сосын v градусы белгілі болады. Аха, дұрыс айтасың. Яғни бізде оқушылар бұл есепте екі түрлі шығару жолы бар. Біріншісі, қараңыз, екеуін де түсіндіре салайын. Бірінші жолы дұрыс айтады. Мен қазір мына жақтан с бұрышын тапсам болады, яғни мына екеуі арқылы синустар теоремасын қолданам. Себебі сразу мынаны қолданайын десем, мына жерде бұрыш белгісіз, да? Бірақ мына екеуі арқылы табам. Сонда бізде 16 бөлінген, мына жерде с бұрыш дей салайын, синус бұрыш с тең 14 бөлінген синус бұрыш А, 60 градус. Сонда біз синус бұрыш С-ны табамыз пропорциямен. 16-ға синус 60 градусты көбейтіп, оны 14-ке бөлу керекпіз. Онда менде синус бұрыш С-мыз 16 көбейтілген түбіраш бөлу 2 бөлінген 14, 8 түбіраш 3 бөлінген 14 деген вообще 10 емес сан шықты, байқадыңдар ма? 4 түбіраш 3 13 бөлінген 7. Жоқ. Енді мен қараңдаршы, мына бұрыштың синусын тапсам. Бұрыш С ол арк синус түбірасты, 4 түбірасты 13 бөлу 7,
Ал мен бұрыш бұны қалай табамын? Қиындап кезде. Нәтижеде қазір біз бір 30, 70 деген нақты градус шыққан кезде маған мынаны тауып, қайтадан синустар теоремасын жасай салатын едім. Бірақ дәл қазір маған ол қиындық тудырды, как видите, да? Значит, бұл жерде бізде автор синустар теоремасын қолданғанымызды қалап тұрған жоқ. Онда біз косинустар теоремасына ойланып көреміз оны. Оны қалай қолданамыз? Қараңдар, жақсылап тыңдағандар. Біз мұнда x-ті табу үшін оған қарсы жатқан бұрыш мына b бұрышы белгілі болу керек. Я косинустар теоремасында. Бірақ біз қазір миымызда алдап жатқан сияқты боламыз да. Бізде мына үшеуі белгілі деп ойлап, и біз мына 14 деген қабырғаны тауып жатқан сияқты болып косинустар теоремасын қолданамыз. Сондықтан мен типа как будто 14 деген қабырғаны табайын деп жатқан сияқтымын. Елестетіп көріңдер. Сонда бізде b квадрат тең қалған екі қабырғаларын квадраттап қосамын. Азайтам 2 көбейтілген AB, көбейтілген AC, көбейтілген косинус бұрыш A болды. Идеяны түсіндіңіздер ма, қалай жасайын деп жатқан? Я апай. Я апай түсінікті. Аха, оны қойсақ. 14-тің квадраты тең 16-ның квадраты қосу x-тің квадраты, азайту 2 көбейту 16 көбейтілген x көбейтілген косинус 60 градусты бірден қоя салайық па? Иә. Ладно. Сонда 196 тең 256 қосылған x квадрат минус. Мынау бізде енді 2-ден 1 ғой. И мына 2 мен 2 қысқарып, тек қана 16x қалады. И 196-ны мен сол жаққа минус қылып өткіземін. Себесің ба? Сонда ол маған қанша болады? 60 болады. Все, енді біз V теоремасы или дискриминантқа саласамыз. Қандай сандарды көбейтеміз? 60, ал қосамыз 16. Бұлар бізде 10 және де 6 қабырғалар. Все, шықтым. Енді оқушылар, осы жерде қалай ойлайсыздар? Екеуі де жауабы болады ма? Жоқ. Иә. Я, оқушылар, осы жерде қараңдаршы. Мына есеп ұбт-да келіп сендер шатастырып тастауы мүмкін. Мүмкін көп жауаптылықтарда сендерге 10 деген жауапты, 6 деген жауап екеуінде ұсынып қойып, екеуі де дұрыс болуы мүмкін. Сендер 10-ды тауып белгілеп қоюлары мүмкін. Или наоборот. Бұл жақта біз үшбұрыштың теңсіздігінің қасиетін қолданамыз. Яғни біз кез келген сандар арқылы үшбұрыш құрастыра алмаймыз, оның да өзінің ережесі бар. Яқта бір подвох бар. Значит, егер менің үшінші қабырғам 6 болса, мен үшбұрыш құрастыра аламын ба? Соны бір тексеріп аламыз. Яғни менің 6 деген қабырғам мынау қалған екеуінің қосындысы мен айырмасының арасында жату керек. Ол бізде жатыр ма? Иә. Демек бізде 6 жауабы бола алады. Дәл солай 10-ды да тексереміз, яғни біздің 10-ымыз ана екеуінің қосындысы мен айырмасының арасында жату керек. Жатыр ма? Я, жатыр деп екеуін де белгілейміз. Аны естен шығармайық. Түсінікті ма оқушыларына есеп? Я апай. Окей. Еттік, онда келесі. Абысы үшбұрышы берілген дейді. И мұнда бізге абы 5-ке тең, асы 6-ға тең, высы 3-ке тең. Асы қабырғасына, яғни мұнаған қарсы жатқан бұрышты тап дейді. Яғни бізге табу керек мұнда синус бұрыш v-ны. Ой, синус емес, вообще бұрышы v-ны табу керек, қой жай ғана. Кеттік. Қалай тапсақ болады, қалай ойлайсыңдар? Бәнегіде косинустар теоремасы секілді. Яғни мен қай қабырғаны тауып қай қабырғаны тауып жатқан сияқты болуым керекпін? Арсыны, табаны. Алтыны, я. Қараңдар,
жоқ, асы. Бізге ана б бұрышы табу керек қой. Соответственно, мен оған қарсы жатқан, мына асы қабырғасын тауып жатқан секілді болам. Неге біз мұнда синустар теоремасын қолдана алмаймыз? Себебі мен оны қолдануым үшін маған как минимум 2 бұрышы белгілі болу керек. Менде ешқандай бұрыш белгісіз. Мена 5-тің наған қатынасы, 3-тің наған қатынасы, 6-ның анаған қатынасы десем, менде еш қайсысы белгісіз. Түсініп тұрсыңдар ма? Мен ештеңке жасай алмай тығырыққа тіреліп қалам. Ал косинустар теоремасына менде как раз таки 3 қабырға белгілі ма, мен любой бір бұрышын таба аламын. Яғни мен асы қабырғасын тауып жатқан секілді болам, себебі оған қарсы жатқан бұрышымызды табу керек қазір бізге. Онда ол қалған 2 қабырғаларын квадраттап қосамыз, азайтамыз 2 АББ-сы көбейтілген косинус альфа. Косинус Б дей салайық. Түсіндіре алдым ба, неге именно ол екендігін, идеясын, смыслын? Я апай. Апай түсінікті. Кеттік онда. 6 квадрат тең 5 квадрат плюс 3 квадрат минус 2 көбейту 5 көбейту 3 көбейту косинус бұрыш В. Так, сонда 36 мына жағымыз. 5 квадратты минус көп өткізем. 3 квадратты минус көп өткізем. Онда оң жақта мынау қалады ғой бізде. То есть минус 30 косинус бетта. Сонда мына жағымыз бізде минус 6 болмай ма? Минус 6 тең минус 30 көбейтілген косинус бұрыш Б. Минус 30-ды көбейтіліп тұрма бөлем. Ол менде 1 бөлінген 5 болмай ма, я? Апай точно минус 6 ма? Ой, шайдым. 2 ғой, я? Екі. Минус 1 бөлінген 15. Дұрыс па? Әне менің косинус бұрыш Б тең болады минус 1 бөлінген 15-ке. Онда мен бұрыш Б-ны қалай табамын? Ар косинус деп аламыз. Ар косинус минус 1 бөлінген 15. Енді ар косинустың ішінде минус болса не істейміз оны? Пи минус ар косинус. Пи бүлінген болады. Пи минус деп алдына жіберем. Оны косинус емес, ар косинусын жұта алмайды, ол алдына пи минус болып кетеді. Ол косинустың ішінде минус болса жұтады. Ар косинус жұта алмайды. Есімізге түсті ма? Түсінікті ма? Негізі мұнда оқшар бізде білесіңдер ма? 3 қабырғасы берілген кезде, 3 бұрышта 3 қабырға белгілі болып, маған кез келген бұрышты табудың дайын тұрған формуласы бар. Мен соны сендерге жазып бере алам. Ол бізде мына формуладан туындайды ғой, косинустар теоремасына. Яғни мен мына косинус беттан табамын да, осы жерден просто өрнектем. Бәрін сол жаққа өткіземін. И мынаны астына бөлем ғой. Яғни косинус бетта тең екі асы. Осындай формуласы. Еще можете сразу осыған сала салуға келесі жолы. Бұрыш сұраса, бірден осыған сала салсаңдар болады. Или просто на формуланы жаттап алып, мен сияқты бүйтіп алып келсеңдер де болады. Разница жоқ, жүре ма? Дәл сол нәрсе ғой. Так, осы жаққа дейін барлығымызға түсінікті болса, 5 плюс деген белгі қалдырайық шо. Окей, молодцы. Кеттік онда. Үш бұрыштың 30 градусқа тең бұрыш. Ау? Сабақ қаншаға дейін болады? Кәдімгі тақырыпты біткенге байланысты. Егер біз 10-ға дейін біте алмаймыз, сол үшін сәл 10-нан сәл кештеу бітіреміз, жүре ма?
Екінші тақырып бар ма тағы да? Үшбұрышқа сырттай Ау? сызылған шеңбер. Қазір екінші тақырып бар ма? Иә. Естіңіздер. Бар. Үшбұрыштың 30 градусқа тең бұрышына, допустим, мынау 30 градус болсын. Және осы 30 градусқа тең бұрышына қарсы жатқан қабырға мына жер 4-ке тең дейді. Онда мына жерде 45-сі, қай жерде 45-сіне разница жоқ. Онда 45 градусқа қарсы жатқан қабырғаның ұзындығын тап дейді мынаны. Не істейміз мұнда? Синустар теоремасы. Теоремасы. Синустар теоремасы, яғни x бөлінген синус 45 градус, я қарсы жатқандарын алам. И 4 бөлінген синус 30 градус. Кеттік пропорция. X көбейтілген синус 30 градус 2-ден 1-ге тең, екеуін көбейттік. 4 көбейтілген синус 45 градуста түбірасы 2 бөлінген 2. Екілер астындағылар қысқарады ғой. Сонда біздің x-іміз 4 түбірасында 2 болады. Болды шықты. Түсінікті қоям? Я апай. түсіндім. Болды да. Бірінші тақырыбымыз, алғашқы 2 тақырып бітті. Енді жаңа тақырып. Может, 10-ға дейін бітіп қалармыз покермен. Так, үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбер және іштей сызылған шеңбер. Қараңдар. Үшбұрышқа қай уақытта біз сырттай шеңбер саламыз, қараңдар. Былайдан үшбұрышқа сырттай шеңберді сызбаймыз, или былай сырттай сызбаймыз. Біз өте внимательный, точно болу керекпіз. То есть, біз міндетті түрде үшбұрышқа сырттай шеңбер сызғанда, мына төбелерді жана бөту керекпіз. Былай, жана бөтеміз. Жана бөту керекпіз. Және де бұл сызылған жаңағы шеңбердің центрі, ал кеше айтып едім ғой мен тамаша нүктелер дегенді. Кез келген үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің центрі, ол осы үшбұрыштың 3 орта перпендикулярының қиылысу нүктесі. Ол бірінші тамаша нүктесі. Яғни ол орта перпендикуляр дегеніміз не еді? Ол оны қақ бөледі және ровно 90 градусқа бөледі. Осылай орта перпендикуляр жүргізіп, солардың қиылысқан жері сырттай сызылған шеңбердің центрі. Ровно қақ екіге бөлетін бір нүктені бітесіңдер. Наяқтан 90 градусқа бітесіңдер. Наяқтан ровно бітесіңдер да, мынау центрі. Түсінікті ғой, а? Я апай. Келесі, енді үшбұрыштарға біз сырттай сызылған шеңбердің жағдайларын қарастырдық. Мұнда каспет қоя салайыншы, рамкасын қоймаппын ғой. Қараңдар, мына жерде бізде көрініп тұрғандай 3 түрлі үшбұрыш көрсетілген. Біз в основном тек қана осы жағдайды қарастырамыз. Ең бірінші жағдай кез келген үшбұрыш, любой үшбұрыш. Бұл жақта бізде сырттай сызылған шеңбердің радиусын табу формуласы көрініп тұр. Ол осы үшбұрыштың 3 қабырғаларын көбейтем, абысы көбейтіліп тұр. Сосын бөлемін 4 көбейтілген осы үшбұрыштың ауданы 4S. Любой үшбұрыштың сырттай сызылған шеңбердің радиусын осы формула арқылы таба аламын. Оны 100% жаттау керекпіз. Келесі, екінші жағдай, ол бізде, егер ол бізде тең қабырғалы үшбұрыш болатын болса, онда мен оны бүйтіп шығарсам болады ма? Любой үшбұрышқа кете береді, ол тең қабырғалы болсын, тік бұрышты болсын. Просто сендер немного ұзақ жасайсыңдар да. Сол үшін тең қабырғалы үшбұрыш берілсе, мына формулаға сразу сала салған дұрыс. Ауданын тауып, үш қабырғасын көбейтіп жүріп қиналмайсыңдар. Ол тек қана бірақ тең қабырғалы үшбұрышқа жарайтын формула. Ол енді үш қабырғасы бірдей ғой. А түбірасты 3/3 болды. Ал мынау үшінші, ол бізде тек қана тік бұрышты үшбұрышқа жарайтын формула. Ол бізде сырттай сызылған шеңбердің радиусы гипотенузаның жартысы. Именно гипотенуза неге тең?
Ол соның жартысына тең. Бізде тағы бірдеңке болды ғой осында, гипотенузаның жартысы деген не еді ол? Тағы бірдеңе болған. Я, Медиана ма? медиана, я? Яғни именно гипотенузасына жүргізілген медиана. Оказывается, видите, олар бізде бірдей екен. Ол арқылы біз не айта аламыз? Оказывается, оның центрі осы гипотенузаның бойында жатады ғой. Центр гипотенузаның тура ортасында жатады. Жер мен радиус. Апай, анау кез келген үшбұрышқа деген формула бар емес пе? Я. Сол жерде анау S деген аудан ма, не ауданның жартысы ма? Аудан, кәдімгі аудан ғой. Бұны біз ауданда қалай болады? Ауданда екіден бір абысин. Я, герон бар, я? Или биіктікпен тапсақ болады. Кәдімгі аудан табасыздар, болды, оны жартыға білмейсіңдер. Ол анау, сен походу ананы айтып тұрсың. Мына жақта периметр дегенде бар ол. Периметрде. Я, сол периметрдің жартысы дейтін бір формула бар еді. Ол қазір ана жақта айтамыз қазір. Олай емес. Енді қараңдар, бізде мына формула қайдан пайда болды? Соны біреуін көрсете салайын, мынаны өздерің көре салсаңдар болады. Мына өйткені бізде тез болады. Айттым ғой, мен ана тікбұрыштыға да қолдана берсем болады. Қараңдар. Мен мынау ауданды бар ғой, S-та. Тікбұрышты үшбұрышқа қолданайын деп жатырмын, ше. Екіден бір AB деп ашсам бола ма? Яғни екі катетін көбейтем, екіге бөлем деп. Болады ғой, дұрыс па? Иә. А мен А қысқарады, Б мен Б қысқарады, 4 пен 2 қысқарады, сонымен осы жерде С бөлінген 2 деген сендерде дайын тұрған формула ғой мынау. Яғни бұл формуламыз ол мынадан туындады. Мына формулада ол мынадан туындады. Неге просто дайын форматы тұр. Түсінікті ғой, я? Мынаны біз 100% жаттаймыз. Арды, когда угодно шығарып алуға болады, бірақ тоже жаттаймыз. Все, кеттік, енді іштей сызылған шеңбердің центрі. Іштей сызылған шеңбердің центрі бізде осы үшбұрыштың үш биссектрисаларының қиылысу нүктесінде жатады. Үш биссектриса жүргіземіз. Биссектриса деген не еді? Бұрышты қақ бөледі. Ол бізде бұрышты қақ екіге бөледі. И еще бұл бізде үшбұрыштың екінші тамаша нүктесі болған. Үшінші тамаша нүктеміз не еді? Ау? Асылсын даусын. Мен даусым естіп тұр ма? Я, естіп тұр ғой. Иә, апай естіп тұр. Үшінші тамаша нүктеміз қандай еді? Ұмытып қалдық па не? Неге ұмытамыз? Медиана ма? Ауырлық нүктесі. Я. Кім дұрыстап айтып береді? Бұрыштың медианасының қиылысуы ауырлық нүктесі деген бе? Я. Дәл солай, дұрыс айтасың, Кәусар. Үшбұрыштың үш медианасы қиылысқан нүкте, үшбұрыштың ауырлық центрі болып табылады. Я, центр тяжести деп айтқан болатынбыз. В общем, мынау бізде іштей сызылған шеңбердің центрі. Возможно, осына теориялық сұрақ келуі мүмкін. Енді бізде жалпы бұл радиусты табу формуласы кішкентай r. Потому что ол тамаша ғой. Прекрасный нүкте ғой. Кішкентай r-ді табу керекпіз. Енді мынау бізде кез келген үшбұрыш. Бірінші осыған назар аударайық. Ол бізде үшбұрышқа, сосын үшбұрышқа шеңбер сызғанда бүйтіп сызбаймыз. Бұлай сызбаймыз. Ол міндетті түрде мына үш қабырғасын жанап өту қажет. Ол бүйтіп бір нүктеде жанап, бүйтіп аккуратно осылай салыңдар. Жарайды ма? Андай нәрсе жаман қылып бұлай сызбаймыз ешқашанда. Енді оның бізде кішкентай r есі что жүре ма? Кішкентай r. Кішкентай шеңбердің радиусын табу формуласы. Ол бізде ауданды екіге көбейтеміз. Осы үшбұрыштың ауданын екіге көбейтіп периметрге бөлеміз.
2s бөлінген периметр. Сендерде бірақ интернетте былай тұрады. S бөлінген кішкентай пи тұрады. Соны шатасып қалмаңдар, осы формулаға келген кезде ше, S бөлінген жаңа кімнің айтқысы келген осы ғой сырымның, я. S бөлінген пи деп тұрған кезде мына пиіміз, ол бізде үш қабырғасын қосып 2-ке бөлгендегі мән. Сол үшін сендер шатасып қалмас үшін былай жаттап алғандарың дұрыс та. Яғни 2 саны үстіне кетіп қалды да, 2s бөлінген a плюс b плюс s деп жаттай салыңдаршы. Яғни мына жақта абс бөлу 4s еді, ал мұнда 2s бөлінген a плюс b плюс s. Окей? Келесі, бұл кез келген үшбұрышқа кете береді, любойна. Ал мына формуламыз ол тек қана тең қабырғалы үшбұрышқа кетеді. Бағана бізде a түбір асты 3 бөлінген 3 еді ғой. Ал мына уже үштей сызылғаны a түбір асты 3 бөлу 6. Окей, негізі сырттай сызылған шеңбердің радиусы мен іштей сызылған шеңбердің радиусы арасы 2 r ше. Бай. Именно тең қабырғалы үшбұрышта. Тек қана. Келесі тікбұрышты үшбұрышта катеттерін қосамыз, гипотенузаны азайтамыз, 2-ге бөлеміз деген формула. А плюс Б минус С бөлінген 2. Осы формула 100% жаттаймыз. Так. Сосын? Абай, сізде чек-лист бар ма? Бізден ау? Сізде чек-лист бар ма осы? Чек-лист бар ма геометриямен? Формулалар жібермедім алда, формулалар жинаған. Өзімдікі жоқ, жасауға болады. Презентациямның осындай жерлерін чек-лист қылып ала берсіңдерші. Әдейі қылып жинақтап берем, осы жерге әдейі жазумен ше, қарасаршы. Андай үлкен жазу емес. Осы жерде бізде үшбұрышта бар ғой. Андай не бар? Бір күшті бір қасиет бар, қараңдар. Біз іштей шеңбер сызған кезде ше, біз бір нүктеде жанаймыз оны шеңберді. Қабырғасын ше. Қабырғасын бітіп бір нүкте жана бөтеміз. Күшті нәрсе бар қазір. Аккуратно сәк. Осы кезде қараңдаршы. Мына бір нүктеде жанаған кезде қабырға 2-ке бөлініп қалды. Ана жер x болсын, ана жер y болсын. Осы жерде бір күшті қасиет бар. Осы жанаған кезде мына жермен дәл сол бір бұрыштан, короче говоря, мына жаққа дейінгі қашықтықпен мына жердегі қашықтығымыз бізде бірдей. Осындай қасиет бар бізде. То жасаң, мысалға сіздер мына жерден былайына мына төбеге келген жермен, дәл осы төбеден ана келесі жанаған нүктеге дейінгі аралықтар тең болады всегда. Мына жермен мына жер тең. Мына жермен мына жер тең. Дәл сол секілді дәлші былайынан бізде, допустим, z болатын болса, былайынан бізде то же самый z болады. Осы қасиетті сендер кейбір моменттерде қолданасыңдар. Есте жүрсін жүре ма? Мына жерді беріп қояды да, мысалы. Бір моменттер есептер келеді, мен сендерге оны көрсетіп берем. Осы қасиетті толшы дәптерге қазір сабақ біткеннен кейін презентациядан обязательно жазып аласыңдар. Жүре ма? Былай сып қой. Мына бөлік пен мына бөлік тең. Все. Кеттік онда есептер шығарайық. Теория түсінікті болды ма? Я Я пойду. Я. Түсте жібере аламыз, Забек, түсте. Түсте мазанышы, жүрем. Жүре ма? Примерно сағат 11-де жүре алам, 11-де. 11-де санашы. Так, катеттері 4-ті біраз 2 болып тең бейлі тікбұрышты үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусын табу керек біз қараңдар. Айна не болды? Апай жауабы 4 бола ма? 4 бола ма? Я 4 бола дұрыс.
Мен ручкамды жазғанша шап сапсыңдар ғой. Басқарымызда шықты ма? Ана бар ғой апай, R тең С бөлінген 2 деп ше, мен соған сабайдым, 2 бөлінген біраз тек шықты. Жоқ, Бұл жақта гипотенузаны бізде табу С керек. деген ғой. Ал сенде катет берілген. Видишь, катеттері берілген, да, сенде катеттері тең олардың. Потому что ол тең берілі үшбұрыш. Тең берілі тік бұрышты үшбұрыш. Вот жаздым. Қара. Катеттері 4 түбірасты 2. Екеуі бірдей катеттер, потому что тең берілі үшбұрыш. Енді маған гипотенузаны табу керек. Ол үшін. Рай, мен сабақ өтіп жатырмын. Значит, бізде Пифагор мен 4 түбірасты 2-дің квадраты плюс 4 түбірасты 2-ның квадраты дейміз. Сонда 16 көбейту 2, 16 көбейту 2. 64 болады. Демек, С бізде 8-ге тең. Болды. Демек, сырттай сызылған шеңбердің радиусының формуласы ол гипотенуза бөлу 2 жаңа ғана айттық. Демек, 8 бөлінген 2 жауабы 4 болады. Түсінікті ма? Я апай. Сосын мына нәрсені айтыңдар. Сендердің енді уақыттарың бос кетпес үшін, егер бұл бізде тік бұрышты тең берілі үшбұрыш болса, қабырғалары АА болса, онда оның гипотенузасы А түбірасты 2. Мысалы, ана жерде қабырғаларымыз 4 түбірасты 2, 4 түбірасты. Онда біздің гипотенузамыз 4 түбірасты 2-ні А көбейту еще түбірасты 2. 8. Түбірасты 2, түбірасты 2-ні көбейтсек 2 ғой. 2, 4 көбейтсек 8. Пифагор жасамай қойсаңдар да болады. Неге олай десеңдер, сіздер оны МС-да, скорее всего, мынандай нәрсе өткенсіңдер. Шаршы. Шаршының қабырғалары А. И шаршының диагоналін өттіңдер ғой, я? Диагоналінің формуласы А түбірасты 2 болған. Бұл сол ғой мына. На диагоналі қазір мына жерде қарастырсын. Сол гипотенуза секілді болып тұр. Окей? Ана абсцисс астына бүйтіп. Или Пифагормен де асықпай істей берсеңдер де болады. Кеттік. Келесі тік бұрышты үшбұрыш дейді. Ол тек қана анау 45-45 болғанда, екі катеті бірдей болған кезде ғана істейсіңдер. Всегда істеп кетпеңдер. Ол Пифагормен істейсіңдер всегда. Анау екі катеті бірдей болса ғана. Так, тең тік бұрышты үшбұрыштың бір бұрышы 30 градус дейді. Онда ана бұрыш қанша болады бізде? 60. Осы үшбұрышқа іштей сызылған шеңбердің радиусы 4. Сразу формуласын жасайық. Формуласы А плюс Б минус С бөлу 2 қоя. Іштей деп тұр ғой себебі. Сұрақ осы үшбұрыштың ауданы қандай? Енді біз не табуымыз керек, соның формуласын жазып алайық. Ол 2-ден 1 көбейтілген 2 катеті. Бұл формулада жетіспей тұрған нәрсе А және де Б. Қараңдар. Бізде мынандай теорема бар. 30 градусқа қарсы жатқан катет, мынау X, допустим. X дейді лайықшынан. Осы 30 градусқа қарсы жатқан катет. Ол гипотенузаның, яғни мынаның жартысына тең. Яғни X ненің жартысы? 2x-тің. Түсіндер ма мына? Талап айтам, алдыңғы сабақта өткен теорема. Айтым ғой мен, фигурасы оның 90-60-90-60-30 деген үшбұрышымыз ерекше. Осындай. 90-60-30 деген біздің үшбұрышымыз болған. Яғни 30 градусқа қарсы жатқан катет x, ол ненің жартысы? Гипотенузаның жартысы. 2x-тің жартысы. И сол кезде айтқам, дәл сол жағдайда мына 60 градусқа қарсы жатқан катетіміз, не деп едім? Ол 30 градусқа қарсы жатқан катетті түбірашке көбейтеміз деген. Яғни мына 30 градусымыз бар ғой, хит болып тұр да бұл. Ол 30 градусымыз x болса, 60 градусымыз x түбірасы 3, 90 градусымыз 2x.
Окей? Түсіндік па? Енді, значит, маған қазір осы жерден табу керек x-ті ғой. Міне, орнына қоя саламыз, мына жерде бәрі тұр ғой, бәрі x-пен тұр. 2-ні мына көбейтеміз. 8. А плюс b минус с. А дегеніміз x. Б дегеніміз x-ті бірасты 3. С дегеніміз 2x. X табамыз мына жерден. Слишком оңша емес сандар болып кетейін деп тұр ғой. Слишком оңша емес сандарды қалай келді. X-ті жақшан сатына шығарайық. 1 қосу бірасты 3 минус 2. X табу үшін бөлеміз. Көбейтіліп тұрғанды бөлеміз. Так, сонда 1-ден 2-ні азайтсақ не болады? 1 азайтылған 2 минус 1. Ой, нақта 8 ғой. Иррационалдылықтан құтыласайық. Үстінде астында төбірасты 3 плюс 1-ге көбейтем. 8 көбейтілген төбірасты 3 плюс 1. Именно а минус в, а плюс b деген формула. А квадрат минус b квадрат. Мына жерде бізде астында 2 қалады. Қысқарып 4 көбейтілген төбірасты 3 плюс 1 қалады. Осы жерге дейін түсінікті ма? Я апай. Апай түсінікті. Енді аудан табу керек қой. Аудан табу үшін маған 2-ден 1 аб деген. Мұнда а дегеніміз x қой міне. Б дегеніміз x төбірасты 3. Сонда маған 2-ден 1 аның орнына 2 жазам, бұның орнына x төбірасты 3 жазам. Орындарына қоя салам. Сонда 2-ден 1 көбейтілген x дегеніміз міне тұр. 4 көбейтілген төбірасты 3 плюс 1. X дегеніміз міне тұр. 4 көбейтілген төбірасты 3 плюс 1. Ал именно төбірасты 3 бар. Қысқарады. 2 көбейту 4. 8 көбейту төбірасты 3. Яқты төбірасты 3 плюс 1-дің квадраты. Дұрыс па? 2, 4 төбірасты 3. Так, кеттік. Ашайық. А плюс b-ның квадратының формуласымен. А квадрат плюс 2ab плюс b квадрат. Сонда 8 төбірасты 3 жақшада. 3 плюс 2 төбірасты 3 плюс 1. Получается 4 қосылған 2 төбірасты 3. Нанаған көбейтсек 32 төбірасты 3. Нанаған көбейтсек 8-ге 2-ні көбейтсек 16 ғой. Төбірасты көбейтсек 3. 16-ға 3-ті көбейтсек 48 болып шықты. Жауабы осы. Түсінікті ма оқушылар? Апай Иә, түсінікті. түсінікті. Апай түсінікті. Аха. Келесі. Егер дұрыс үшбұрышқа, дұрыс үшбұрыш дегеніміз қандай үшбұрыш еді? Тең қабырғалы. Иә. Осы үшбұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусы 2 түбірасында 3 болса дейді. Онда осы үшбұрыштың ауданы неге тең деп атады? Тең қабырғалы үшбұрыштың аудан табу формуласы қандай? Кім айтады? А квадрат төбірасты 3 бөлінген 2. Квадрат. Жоқ. Бөлінген 4. Иә, бөлінген 4. Значит, маған бұл жақта табу үшін а керек. Ал менде мына жақта радиус тұр. Радиустың формуласын жаңа ғана өттік. А түбірасты 3 бөлінген 3 дедік. Бұл осы жерден аны табам да, мына жаққа апарып қоя салам, есеп шықты. Яғни мен 3-ті мына жаққа көбейтем. 3-ті көбейтем. Ал мына үстінде тұрған төбірасты 3-ті бөлемін наоборот.
Астындағыны көбейтем, үстіндегіні бөлем. 6 болады. Түсінді ма? И қоя саламын мұнда. Я бай. 6 квадрат түбір асты 3 бөлінген 4. 9 түбір астында 3, 6 квадрат 30, 4-ке бөлеміз 9 түбір асты 3. Бұл мынау жауабы. Мен біріншін былай бастадым, екінші мына жерде тұр. Шо кеттік. Қабырғасы 6-ға тең, дұрыс үшбұрышқа іште және сырттай сызылған шеңбер ортасындағы сақинаның ауданын тап. Қараңдар, бұл МС-да да матемда да келу ықтималдығы жоғары есеп. Бір үшбұрыш бар. И оған біз бір сырттай шеңбер сызамыз да. И іште шеңбер сызамыз. Енді біз былайша айтқанда, осы үшбұрыштар арқылы ауданды. Мынаны алып тастаймыз. Үшбұрышты алып тастаймыз да. Енді мен сурет сала алмаймын жақсы. Мына сақинаны аудандамамыз мына жерде. Түсінді ма? Нені табу керектігін идеясы? Я. Яғни ол с помощью дұрыс үшбұрыш құралып тұр да. Енді қараңдар, бұл жақта бізде қабырғасы 6 болатын үшбұрыш. Мен алдымен шеңбердің, сырттай сызылған шеңбердің радиусын тауып аламын, и іштей сызылған шеңбердің радиусын тауып аламын. Радиус ол главный нәрсе. Оның формуласы а түбір асты 3 бөлу 3, ал мына жақта а түбір асты 3 бөлу 6. Деді қоя салайық. 2 түбір асты 3 шығады. Мұнда. Түбір асты 3 шығады. Енді бізге аудандарын сұрап жатыр ғой, сақинаның ауданын табу үшін мен ана үлкен шеңбердің ауданы, который, S үлкен. Соның S кішкентайдың ауданын табу керек. Үлкен десем дұрыс емес. Сырттай сызылған шеңбердің ауданынан іштей сызылған шеңбердің ауданын табу керек. S сырттай шеңбер, S іштей шеңбер. Енді шеңбердің ауданының формуласын сендер өткен жоқсыңдар, бірақ білу керексіңдер, матсауытлықта ол сендер өткенсіңдер. Қандай шеңбердің ауданын табу формуласы? Пи квадрат. Пи квадрат. Біздің радиусымыз бар ма? Бар болды. Пи көбейтілген S бір деп қойық. 2 түбір асты 3-тің квадраты. 2-ні квадраттаймыз 4. Біраш квадраттаймыз 3, сонда 12 пи. Азайту S2 пи R квадрат. Радиусымыз түбір асты 3, сонда 3 пи болады. Бұл шеде жауап шығады 9 пи. Түсінікті ма оқушылар? Я бай. Я. Все, молодцы. Келесі, тең белі үшбұрыш бар дейді. Тең белі үшбұрышты біз білеміз ғой. Бүйір қабырғалары тең. Оның биіктігі 20. Биіктігі, скорее всего, табанына түсірілген биіктік шығармында айтпаған екен да нақты. Но бізден табаны деп ойлап көреміз. Табанына түскен биіктік 20 дейді. Және бізде білеміз ғой, тең белі үшбұрышта табанына түскен биіктік ол оның әрі бисектрисасы, әрі медианасы, әрі биіктігі болады деген. Есімізде қоя? Именно табанына түсілген биіктік. Бүйір қабырғасы болса олай емес. Енді осыны айтады. Табаны мен бүйір қабырғаларының ұзындықтарының қатынасы 4-тің 3-ке қатынасындай дейді. Яғни табаны деген бірінші айтылып тұрма, ол табаны бірінші сан. Қатынас деген кезде ойымызға не түсу керек? X түсу керек. Мен X жалғап жазам. Жеріміз табанымыз бізде 4X.
Ал бүйір қабырғаламыз 3x. Бүйір деп екінші айтты болып тұр, екінші санымыз. Сұрақ 3 тесілған шеңбердің радиусы. Енді 3 тесілған шеңбердің радиусының формуласы 2s бөлінген a плюс b плюс с ғой, иә? Маған қазір керек қабырғалары, и сол арқылы аудан табамын. 3 қабырғасы да керек қой, короче. Енді мынау биіктігіміз, ол медианасы болғандықтан, ол табан қабырғасын теңде 2 бөлікке бөле алады. Соответственно, біздің мына 4x-іміз, мына жағы 2x, мына жағы 2x болып теңде 2-ге бөлінеді. Осы жерде мен не істеймін? А, Б, К деген үшбұрыш арқылы не ұйымдастырамын? Пифагор. X, 2x. Не істеймін? Пифагор. Пифагор. Пифагор теоремасы ғой, қараңдар. Мына жер 20 ғой. Мына жер 2x. Мына жер 3x. Ол Пифагорға дайын тұрған. Яғни 2x-тің квадраты плюс 20-ның квадраты тең 3x-тің квадраты. Соң 4x квадрат қосылған 400 тең 9x квадратқа. 4x квадратты минусқа өткізсем 5x квадрат қалады. Яғни минусқа өткіздің. 5-ті бөлсем, мына жақта менде 80 қалады. Онда менде x-ім түбірасты 80 болады. Яғни ол бізде 16 мен 5-тің көбейтіндісі ғой. 16 бізде 4 болып шығады, 4 түбірасты 5 шығады x-іміз. Бұл деген сөз, менің мына АБ деген қабырғам 3x қой. X-іміз 4 түбірасты 5 болса, ол қабырға менде 12 түбірасты 5 деген сөз. Мына жеріміз тоже самый ғой, бүйір қабырғалары бірде ғой бізде, бұсы мен АБ. Ал астыңғы асы деген қабырғамыз ол 4x. 4 көбейтілген 4 түбірасты 5, ол 16 түбірасты 5. Болды, бізде 3 қабырғамыз да бар міне. Аны есептей салсақ болады. А плюс Б плюс С десе, бір қабырғамыз 12 түбірасты 5, екіншісі тоже 12 түбірасты 5, үшіншісі 16 түбірасты 5. Демек, менде бұл жақта 40 түбірасында 5 шығады, сандарды қоса саламыз. Енді маған S керек. S-ті мен 2-ден 1 А көбейтілген H деп таба салсам болады. Геронға салып, зачем? Менде биіктік дайын тұр емес па? Ең оңай сол ғой. Яғни мен асы қабырғасын 16 түбірасты 5-ті оған түскен биіктікке көбейтіп 2-ге бөлем. Болды. 2 мен 20 қысқарады 10 қалады, сонымен 160 түбірасында 5 шығады. S табылды. Онда кішкентай радиустен болады 2 көбейтілген S, яғни 160 түбірасты 5 бөлінген үшеуінің қосындысы. То есть, ол 40 түбірасты 5. Түбірасты 5-тер қысқарады. 2-ге 160-ты көбейтсек 320, оны 40-қа бөлсек, жауабы 8 болады. Болды, есеп шықты. Түрлімалықлар, бұл есеп. Я апай. Я түсінікті. Тағы бір есеп қарастырайық, содан кейін уже бітіретін боламыз. Тікбұрышты, үшбұрышты, жоқ. Айтайыншы. Кстати, мен оны келесі айтсайым ба. Келесі айтсам. Тікбұрышты, үшбұрыштың ауданы 24 дейді. Бұрышты, үшбұрыштың ауданы. Қандай үшбұрыш екені қандай градустар екенін білмейміз. Осының ауданы 24. Гипотенузасы 10. Іштей сылған шеңберді радиусын табу керек. Формуласы қандай? А плюс Б минус. А плюс Б минус С Бөлу 2. бөлінген 2. Иә. Біздің гипотенузамыз бар 10. Бірақ А мен Б жоқ қой. Сонда табамыз. Енді оларды қалай табамыз? Бізде
S болса 24-ке тең, оның формуласы 2-ден 1, A көбейтілген B. Дұрыс па? 2-ні ар жаққа өткіземіз, сонда 48-іміз A көбейтілген B болады. Дұрыс па? Мен бұл жерден A мен бұны таба алмаймын, оны не істесем болады тағы да. Тағы біз бір информацияны пайдаланамыз осында. Қандай информация қалай ойлайсыңдар? Идея керек. Апай сонда былай қыламыз ба? Ертең 2 деп. Жоқ, ол тек қана тең қабырғалы үшбұрышта ол. Тек қана тең қабырғалы үшбұрышта. Алтымен 8 ау деймін. Я, Пифагор теоремасы. Бізде мына жеріміз 10 белгілі ғой. Ол екінші теңдеу ретінде А квадрат плюс Б квадратты 10-ның квадраты деймін. Болды, осы жүйені шешу керек маған. Мынаны шығаруға тағы бірдеңе жетіспей тұр да бізде. А Б тең 48 дегенге. Мен соған мына 10-ды пайдалану арқылы Пифагор теоремасын жасап жүремін. Жүйе пайда болды. Аны қалай табамыз? Ол 48 бөлінген В. Мына жерден таптым. Бұны бөліп жібердім. Соны мынаға апарам. То есть 48 бөлінген В-ның квадраты плюс Б квадрат тең 100. 8 квадрат бөлінген Б квадрат плюс Б квадрат минус 100 тең 0. Ортақ бөлім берейік, иә? Б квадрат берем, Б квадрат берем. Соны мына екеуі бізде Б4 болады. Или андай, в принципе, можете андай наугад есептеп таба салуға. Қандай сандарды көбейтсем 48, квадраттап қосам 100. Ады долго бұл кетсе. Мен таптым мысалы, кім тапты тағы да? Сіне тапқан тұрайын. 48-ның квадраты қанша? 16 ма қанша? 304. Минус 100-ның квадраты. Панна ешкім. Кенемес негізі болсындар. В квадратымыз бізде Т ғой. Яғни В бізде 8 болса, онда А қанша болады? 48 бөлі 8. 6 болады. 6. Я 8 бен 6 ғой. Егер В 6 болса, Амыз 8 болады. Болды. 6 мен 8 ғымда. 6-ға 8 көйтеміз 48. 6-ның квадраты 36, 8-дің квадраты 64, екеуін қосамыз 100. Түсіндік па оқушылар? түсінікті. Иә, түсінікті. Я пайсынды. 8 қосылған 6 азайтылған 10 бөлінді. Осы жерден біздің радиусымыз 2 шығады. Сол жауап. Все, давайте маған кері байланыс беріп жүрейік. Сол есеп бойынша жалпы бүгінгі тақырып бойынша түсінікті болды ма? 3 плюс деген белгі жүрейік. 3 бұрыштың 3-ші сабағы бұл бізде. R2 болады, дұрыс айтасың, иә. Инабат, енді оқып жатырмын. Геометрияға қызығушылық ашылып жатыр ма? Хотя бы. Или как? Или наоборот па? Негізі жақсы басынан бастап түсінсеңдер негізі қатты қиын емес. Басынан бастап түсіну керек ол үшін. Презентацияны жіберем. Бізде соңғы нағарды келесі сағат жалғастыра саламыз. Yok кетті. Жоқ, шығар бүгінгі сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.
Ертең сізден сабақтарыңыз ертеңге ауысып кетті ғой, айттым а? Иә, апай айтты. Апай түсінбедім. Анда кездескен. Сау Сау болыңыз, апай. болыңыздар. Ертең бізде сағат 8:30-да болады, окей, сабақ? Сау болыңыз, апай. Сау болыңыз. Сау болыңыз, апай. Давайте. Рахмет, апай, сау болыңыз. Сау болыңыз, апай.